Белгілі ақын драматург Иран Ғайыптың Диоген мен Ескендір қойылымы Нұрмұхан Жантөрин атындағы драма театрында сахналанды. Спектакльді тамашалауға келген көрерменнің қарасы қалың болды. Өңір халқымен бірге қойылымды көруге облыс басшысы Ералы Тоғжанов та келді. Жиылған қауым маңызға арқау болған тұлғалардың өмірімен танысты, өткенге көз жүгіртіп, даналық пен қайсарлықтың кездесуіне куә болды. Толығырақ тілшіміз баяндайды. Даңқты философ пен қолбасшының кездесуін суреттейтін қойылым көпшілік назарына алғаш рет ұсынылды. Спектакльде тәрбие адамның қалыптасуына қаншалықты ықпал ететіні жан жақты ашылған. Сонымен қатар, өмірде адалдық пен арамдықтың қатар жүретіні де көрсетіледі. Халыққа көрсетудің алдында бір прогон деген болады, сол прогонына қатыстым. Көңілім тоғайды. Бұл қалай болады деп келген бір күдіктерім тараған сияқты. Ендігі күтіп тұрғаным, мынау залда тұрған көрермен соны менше қабылдаса, екі дүниемнің қызығы ғой бұл да бір. Философиялық ой салатын бұл туынды пендешілікке салынбай, дүние мүлікке бой ұрмай, адалдық жолмен жүруді мақсат тұтқан. Спектакльдің ерекшелігі екі кейіпкердің ғана ойнауы. Соған қарамастан көрерменді жалықтырмай, өзіне баурап алады. Сен не? Менің демалып жатқанымды ұқпаймысың? Шараның тұсаукесеріне қатысқан өңір басшысы шығарма авторына өз ризашылығын білдірді. Сонымен қатар халыққа ой салатын қойылымды көрермен назарына асқан шеберлікпен ұсынған театр ұжымына алғысын жеткізді. Ал спектакльді тамашалауға келген көрермен бұл туындыға жоғары бағасын берді. Әсем Сартбаева, Ролан Әметұлы, Каспий ақпарат.